Я патша көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студияда Қасырбек Төлеген. Бүгінгі бағдарламамызда біз шағын электр көлік құралдары мен электр скутерлерді пайдалану жөніндегі заңнамадағы түзетулер туралы талқылайтын боламыз. Жалпы осы қазіргі таңда осы бір скутерлер мен мопедтерге қарасты заңнамаларды білу заман талабы болып есептеліп тұр. Осы бір тақырыпты тереңірек талқылайтын бүгінгі спикерімізбен таныс болыңыздар. Әкімшілік практика бөлімшесінің аға инспекторы, полиция майоры Нұрберген Түсіпқалиев. Студиямызға қош келдіңіз. Кеш жарық. Құрметті көрермен, тақырыпқа қарасты сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон номерлеріне немесе 8700-252-9801 WhatsApp әлеуметтік желісіне өздеріңіздің жазбаша сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. Эфир барысында міндетті түрде жауап беруге тырысамыз. Нұрберген мырза, жалпы осы заңнамалар қандай түзетулер енгізді? Жалпы мопедке қарасты бізде қандай сауалдар, қандай мәселелер бар? Өзіңіз бір тарқатып өтсеңіз. Иә. Қайырлы кеш, Атау қаласының тұрғындары, қонақтары. Енді айта кетейік, мына қазіргі бізде электросамокатқа және де шағын электр көлік құралына қазір заңнамада енгізулер заңға енгізілді. Айта кетсек, мына бізде мемлекет басшысының 2023 жылдың 29 маусымда жол жүрісі ұйымдастыру мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойылып, айта кетейік, ресми түрде қазір бізде 23 маусым күні Егемен қаласы баспа басылымында жарияланып, және де ағымдағы жылдың 30 тамызында қолданысқа енгізіледі. Енгізіледі. 30 тамыз күні заң күшіне енеді. Енді заң мен жол жүрісі туралы заңға шағын электр көлік құралы мен электр самокатты пайдалану регламенттеу бөлігіне заңнамалық түзету енгізіліп отыр. Осылайша бұрын заңға бұрын болмаған электр самокат және шағын электр көлік құралы ұғымын түсіндіріп кетейін. Шағын электр көлік құралы электр қозғалтқышы бар электр самокат мопедтерді қоспағанда электр қозғалтқышпен жарақталған жеке жүріп тұруға арналған немесе бір дөңгелегі бар көлік құралы ол. Электр самокат екі немесе үш дөңгелегі бар электр қозғалтқышы пайдалану арқылы бір адамның жүріп тұруына арналған, орындығы жоқ, ең жоғарғы конструктивтік жылдамдығы 25 км сағат жылдамдықтан аспайтын. Электр самокаттың шағын электр көлік құралының жүргізушілерінің бұна міндеттері бар. Самокатты жүргізгенде солар міндеттері бар, соны айта кетейін. Талғатып өтсек. Соны талғап айтып кетейін. Самокатты басқару кезінде екі қолмен басқару керек. Бізде бар, ондайлар бір қолмен басқарып, банағыдай ұялы телефон пайдаланады. Сол уақытта ол тыйым салынады басқаруға. Сондай бір оқиғаны байқап қалған уақытта міндетті түрде полиция қызметкерлері ол жүргізу үшін тоқтатуы мүмкін. Оны байқағанда уже тоқтатып, енді заң күшіне енгеннен кейін оған да тиісті шарасы көзделген, сол шарасын алынады. Түсінікті. Және де мына самокатпен жолаушылар тасымалдауға арналған арнаулы бейімдемелі бар велосипедтер мен мопедтер тасымалдаудан басқа жолаушылар тасымалдауға тыйым салынады. Самокатты, яғни пассажир жолаушы тасымалдауға тыйым салынады. Оған да әкімшілік құқық бұзушылық көзделген. Тек жүргізушінің өзі басқару керек. Сонымен кетсе, тасымалдауға арналған арнайы бейімдемелі бар велосипедтер мен мопедтер мен жүкті сондай ақ габариттік ұзындығы немесе 50 сантиметр артық шығып тұрмайтын жүк тасымалдауға басқа да жүк немесе жүргізушіге кедергі келтіретіндей жүк тасымалдауға болмайды. Бұны түсіндіріп кетейін. Бағанағыдай бізде Атырау қаламызда самокатпен бағанағы қазір көп доставка дейтін бар, жеткізу, тағамдар жеткізу, тағы да басқа заттар жеткізу, сол мүлдем тыйым салынады. Бұл жағдай самокатпен бағанағы перевозка жасауға тасымалдауға деген. Мүлдем тыйым салынады. Сонымен қатар мопедпен және де велосипедпен пайдалануға арналған тіркемені сүйретуден басқа мопедтер электр самокаттарды және велосипедтерді сондай ақ мопедтер мен электр самокаттарын және де велосипедтерін сүйретуге мына айтады ғой самокатпен тіркеме тіркеу прицеп сияқты тіркемелерді тоже тіркеме құралдарын пайдалануға тыйым салынады тіркеуге самокатқа.
Мына көлік құралынан түспей, жаяу жүргінші өткелмей, жолдың жүру бөліне кесіп өтіп, манағы бізде самокатпен келіп, манағы жаяу жүргінші арналған өтпеден өтер кезде самокаттан түсіп, бірге өзімен бірге алып өту керек. Мына велосипедтер сияқты бізде жүргізген бойда сол жаяу жүргіншілерді өтіп кетуге болмайды. Жүргізген бойда өтіп кетуге болмайды. Оған да тыйым салынады. Иә. Сонымен қатар электросамокаттан жүргіншілеріне велосипед жолымен велосипед жүретін жолақпен жүруге рұқсат етіледі. Велосипед жолы велосипед жүретін жолақ болмаған кезде электросамокаттан жүргіншілеріне манағы жасы 18-ге толған жүргізуші куәлігі әр санатта жүргізуші куәлігі бар жүргізуші ол манағы жолдың оң жақ бөлігімен манағыдай қоғамдық көліктерге арналған манағы автобус айт соларға арналған жолмен де егер жүргізуші куәлігі болса соған жүруге болады ал жүргізуші куәлігі мүлдем болмаса онда оларға манағы тротуар немесе жаяу жүргіншілерге арналған жолмен жүру керек манағы жүрген уақытта жолаушыларға кедергі жасамау керек қатты жылдамдық болмайды оның жылдамдығы көзделген сағатына 6 км сағат жылдамдық ал көлік жүретін жолдармен жүрген самокаттарға қалай көлік жүретін жолдармен жүретін самокаттарға куәлігі бар жүргізуші куәлігі болу керек және де басында шлем болу керек сол жағдайда көлік жүретін манағы жолдың бөлігімен оң жақ қатарымен жүру керек түсінікті заңнама осымен тоқтайды осы заңнамаға немесе тағы да енгізілген заңнамалар бар ма осы жөнінде осы жөнінде заңнамалар ондай осы заңнамалар қазір енгізіліп отыр самокат бойынша бұрын енді бізде бұл самокат енді мынаға көшеде кез келген адам сатып алады нарықта енді ол ашық сатылып жатыр ашық сатылымда ешқандай оған бұрын шара қолданылған жоқ осы биылдан бастап осы мемлекет басшымыз осыны заңға енгізіп қол қойып бұны бұзу жөнінде бір тәртіпке салып жатыр соны тәртіпке салып жатыр потому что себеп бізде қазір самокатпен де мына қаланың ішінде мына жаяу жүргіншілер де қатты жылдамдықпен жүреді адамдар қағып кетіп жатыр мына денсаулығына зиян келтіреді мынаға жарақат алады және де жолда да манағы автокөліктермен мына соқтығысу ондай себеп нелер фактілер бар жиілеп кеткеннен кейін біздер оағы ішкі істер мемлекет басшымыз осыны заңға енгізіп осы бұйырса осы 30 тамыз күні манағы күшіне енеді осы 30 тамыз күшіне енгеннен кейін сіздер тарапынан жалпы рейдтік жұмыстар жүргізіле ма жалпы жоспарда бар ма былайша айтқанда біздің тарапымыздан рейдтік қазіргі таңда ол заңнамалармен қалай ол жүргізушілерді ақпараттандыру қалай жүзеге асып жатыр оған дейін мысалы рейд өту мүмкін бе немесе біздер қазір бұл бойынша манағыдай өзіміздің полиция департаментінің фейсбук желісіне салып жатырық халыққа манағы ескерту білсін осындай скутері бар мопеді бар мопеді бар самокаты бар нелер манағыдай заң уже бұрын заңға оларға шара алынған жоқ енді бастап шара алынады деп осылай ескертіп жатырық что жолдың манағы жүріс бөлігінде жүрген уақытта осындай манағы не болу керек шлем болу керек жүргізуші куәлігі болу керек жүргізуші куәлігі болмаған жағдайда тротуармен жүру керек мына пешеходный дорожка дейді и то оны сағатына манағы жүретін оны айтып кеттім ғой сағатына 6 км жылдамдықпен жүргізу керек манағы жаяу жүргіншілерге кедергі жасамау керек қой айтқанда иә түсінікті жалпы осы әрбір заңнамаға бір тоқталып өтейікші тереңірек көрермендерге бір жағынан түсінікті болу үшін бірінші енген заңнама біздерде жолаушыға тасымалдауға мүлде тыйым салынады ал біз қазіргі таңда көшеде көріп жатамыз мысалы мопедпен екі жігіт болып кетіп бара жатады бір жігіт өзінің қызымен немесе әйелімен кетіп бара жататын оқиғалар бір шлем киіп алып ал осы 30 тамыздан кейін көрерменге нақты бір түсінікті болсын қарапайым тілде жеткізейік ешқандай адам мінгізуге болмайды артына иә самокат мына неге десеңіз қазіргі нарыққа шығып жатқан мопедтер негізі былайша айтқанда екі адамға арналған мопед самокат бізде бұл жерде бізде қазір самокат жөнінде заңға күшейін толығырақ түсіндірсек ол жаңағы жолаушылар тасымалы мопедке ма самокатқа ма мысалы тасымал жолаушылар тасымалы тыйым салынады самокатқа самокат тек бір адамға арналған өзі мына орындығы жоқ бір адамға арналған мына электр құрал дейді ғой иә
Ол сол себептен манағы біздер оған жолаушы, манағы жолаушы тасымалдауға немесе айттық, манағы жүк тасуға оған мүлдем тыйым салынады. Негіз сіз қазірде негізі байқалады. Бізде ол қазір атауда жүк таситындар көп, манағыдай айттық қой, тағамда тасиды, артына сөмкелер болады, басқа да заттар тасиды. Жолаушы, жолаушы алып кетеді қасына. Сол сияқты ол енді оның бәрі ертең алда уақытта рейдтік шара жүргізіліп, ескерту жұмыстары жасалады. Біріншіден бұл көрерменге бір жаңалық тереңірек түсіндіріп болсын. Бұл заңнама мопедтерге немесе скутерлерге емес, бір нақты бір самокатқа ғана енгізіліп отырған заңнамалар. Түсінікті. Көрерменнен келген сұрақ бар екен, жауап беріп өтсек, кеше көшеде самокатпен кішкентай ұлымды қағып кетіп қашып кетті дейді. Біз тұратын көшеде ешқандай камера жоқ, болуының себебі самокаттың нөмірі де жоқ, залал шегіп отырмыз дейді. Сұрағым, осыларға чип немесе басқа бір құрылғы салуға болмай ма, қалай енді анықтаймыз дейді? Осы бір мәселе тереңге тоқталып кетсек. Бұл жөнінде я самокатқа бұны негізі жалпы сіздерге жиі келе ме осындай сұрақты? Мысалы самокатпен қақтығысып қалдық, самокат соғылып қалды немесе ұрылып қалдық деген сияқты. Бұндай сұрақтар бар, жиі кездеседі. Неге десеңіз, қазіргі таңда мысалы бұрын емес, қазір биылғы жылдан бастап самокаттар қаламызда көбейіп кетті. Былайша айтқанда жалға берілетін самокаттар да көбейіп кетті. Жалға берілетін. Мына иә, қазір қаламызда десең көбейді. Қазір любой қаланың кез келген жерінен мына электросамокат мына жалға берілетіндер көбейіп кетті. Кез келген жерден қазір қаланы байқауға болады да бізде. Енді оны бұндағы чип дейсіз, оны алда уақытта біздер сол бойынша шаралар бағанағы жүргізіледі. Нақты бірақ бізге енді точно қазір нақтылап жеткен жоқ, бірақ енді алда уақытта кеше айтып жатыр, чип салынып қай не бағанағы көшеден мына беріп отқан жалға беріп отқан адамдар ғой, мына кәсіпкерлер вот солармен арада бағанағы меморандум өткізеді деп жатыр. Осы бір мәселеге қарасты тереңірек жұмыста алда уақытта өткізіледі де жүргізіледі. Түсінікті. Жалпы келесі бір сұрақ бар, көрерменнен келген. Самокат көлігіне қандай бір құқық бұзушылық жасаған кезде самокатты айып тұрағына қояды ма, әлде өзімен бірге беріп жібере ме, одан кейін қалай болады дейді мысалы. Кейін мысалы 30 тамыздан кейін осы заңнамалар нақты енгізілгеннен кейін самокатпен құқық бұзушылық табылмайды емес, табылып жатады. Одан кейін арғы тағдыры не болады деген сияқты. Самокатпен құқық бұзушылық болғанда егер адамның бағанағы денсаулығына зиян келтіретін болса, немесе де бағанағы материалдық шығын келтіретін болса, самокат құралын мана айтады ғой, тұраққа қойылмайды, оны бағанағы сот сараптамасына жіберге дейін самокатты алып қойылады. Несіне жүргізушіні изоляторға салып алып қойып, пока уақытша сот сараптамасы шыққанға дейін самокатты алып қойылады. Сот сараптамасы шыққаннан кейін ол кері жүргізушіне қайтады, бірақ оны тұраққа қою әлі қарастырылмаған заңда. Самокат көлік құралы. Түсінікті. Рахмет. Көрерменнен келген сұрақтарға тоқталып өтсек, бұл сұрақтарға біз жауап беруіміз мүмкін оған дейін, бірақ тікелей эфир болғаннан кейін қайталама сұрақтарға жауап берсек деп ойлаймын. Самокатты балама алып берейін деп едім, жалпы самокатты кейін жүргізу үшін арнайы бір даярлықтан өту керек пе, немесе оған бір қандай да бір құжат керек пе дейді. Мына самокат айтып кеттік, оған енді даярлық көзделмеген бізде. Енді жүргізуші бағанағы самокатты алып берген жағдайда баласы енді 18 жасқа толмаса ол жүргізе алады. Мынағы жаяу жүргізушілердің арналған жолда, тротуарда жүргізе алады. Ал 18 жасқа толған адам болса оны жүргізуші куәлігі керек, мына айтты ғой, тиісті санатта жүргізуші куәлігі керек. Бұл жерде маңызды емес, қандай санатта көлік, маңызды емес, ол жерде қай санаты болсын, жүргізуші куәлігінің маңызды емес, жолдың бағанағы оң жақ бөлігімен жүргізіп жүргізуші куәлігі болса жүргізе алады. Бағанағы жүргізуші куәлігі керек, өзімен бірге және де шлем болу керек, қорғанатын. Бағанағы шлем дегеніміз ол деген біздің бағанағы өзін сақтауға арналған құрал ғой, шлем деген басына кие алатын. Түсінікті. Біздер жаңа айтып жатырмық, 30 тамызда нақты бір заңнамалар енгізіледі, заңнамалардың бірқатарын айтып өттік. Егер де осы заңдарды бір бұзған жүргізушілерге қандай айып салынады, ол жалпы талқыланды ма, нақты шешімі бар ма қазіргі таңда? Бұл заңды бұзған жүргізушілерге мысалы былайша айтсақ, жолаушы тасымалданғанға, жүк тасымалданғанға, тіркеме құралдарын салғандарға, жүруге болмайтын жерде жүріп қалған жүргізушілерге қандай нақты? Так, бұларға әкімшілік жаза көрсетіледі, қолданылады.
Ana айттық қой, егер жүк тасымалдаса, және де жолаушы тасымалдаса, олар Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 590-шы бабы көзделген. Яғни онда айлық есептік көрсеткіш, 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде 17250 теңге айыппұл салынады. Және де жол жүрісі туралы заңда белгіленген өзге де талаптарды орындамаған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 620-шы бабына сәйкес ескерту немесе айыппұл салынады. Айыппұлы 3 айлық есептік көрсеткіш көлемінде 10350 теңге жазаға тартылады. Bu Қазіртаның нақты бір заңнамасы бар. Кейін осы құқық бұзушылықты бұзған азаматтарға осындай көлемде айыппұл салынатын болады. Бүгінгі біздің тақырыбымыз, талқыланып жатқан тақырып шағын электр көлік құралдары мен электр скутерлерді пайдалану жөніндегі заңнамадағы түзетулер туралы өтіп жатыр. Жалпы осы бір тақырыпты біз жалпы осы бір заңнаманы қазір спикерімізден талқылап жатырмыз. Неге десеңіз, қазір көшеде самокаттарды қолдану, ашық түрде қолдану кеңінен тарап кетті. Осы бір самокаттармен орын алып қалып жатқан көлік оқиғалары, жол көлік апаттары болған себепті 30 тамыздан бастап жаңа заңнама енгізілуде. Қандай заңнама енгізіліп жатыр? Одан кейінгі жүргізушілердің тағдыры қандай болмақ? Осы бір мәселені терең талқылау үстіндеміз. Бүгінгі біздің спикермен тағы да таныс болыңыздар. Әкімшілік практика бөлімшесінің аға инспекторы, полиция майоры Нұрберген Түсіпқалиев. Нұрберген мырза, бізде кейін қосылған көрермендеріміз болуы мүмкін. Эфирге кейін қосылған, тікелей эфир болғаннан кейін осы бір көрермендерге, осы бір жасөспірімдерге тереңірек қайталап заңнамалар қайтып берсек, қандай заңнамалар енгізілді, одан кейін самокатпен қалай жүру керек, не жасауға болмайды, және жолдың қай бөлігімен, егер осы заңнамаларды бұзған уақытта қандай айып, қандай шаралар қолданады, осы жөнінде айтып өтсеңіз. Так, біз енді айтып отық, бұна самокат жөнінде, бүгінгі сауалнама самокат жөнінде. Самокат енді бізде қазір Атырау қаласы аумағында кеңінен қазір таралып, көшеде таралып жатыр. Мынау нарықта кеңінен ерік түрде сатылып жатқандықтан бізде самокат жүргізетін мынау көп Атырау қаламызда. Соны айта кетсек, мынау самокат көлік құралын пайдалану ол деген мына жасы 18-ге толған, жүргізуші куәлігі бар, жүргізуші куәлігі тиісті санатсыз. Кез келген санаттағы жүргізуші куәлігі арқылы жолдың оң жақ бөлігімен, яғни басында шлем болу керек, сол уақытта жүргізе алады 18-ге толған, кәмелет жасқа толған адам. Ал 18 жасқа толмаған, жүргізуші куәлігі жоқ болмаған жағдайда онда самокатты жаяу жүргіншілерге арналған тротуармен және велосипедтерге арналған жолдармен жүргізуге болады. Осы бір жерде құрметті ата-аналарға бір ескертпе болу үшін, жүргізуге болады. 18 жасқа толмаса бір самокатпен жолға шығып кетуге болмайды. Жолға шығуға болмайды самокатпен 18 жасқа толмаса. 18 жасқа толмағандарға жаяу жүргіншілерге тротуармен велосипед жолақтарымен жүруге тиіс. Бірақ алайда сағатына тек 6 км сағат жылдамдықпен жүргізе алады. Жүргіншілер болады, халық жүреді, соларға кедергі жасамау керек деген сияқты болады. Енді мына жүргіншілердің мен тағы міндеттерін айтып кетейін, самокат жүргіншілерінің. Мына самокат жүзген кезде бір қолмен емес, екі қолмен жүргізу керек. Ұялы телефон пайдаланып болу керек. Біздің ол көшемізде көп ондай жағдайлар кездеседі. Бір қолмен басқарып кетеді, қолдарында телефон, құлақтарында наушник сияқты. Олар мүлдем тыйым салынады бір қолмен басқаруға. Және де самокат құралымен жолаушымен және жүк тасуға да болмайды. Ол қаламызда көп қой, былайша айтып отырғанда қаламызда қазір бізде жүк тасымалдайтын көшеде ондай көп, тез жылдам тамақ доставка дейді сондайлар бар. Пассажир екінші келеді де жолаушы отырғызып алады бір самокатқа. Ол тек жүргізушінің өзіне арналған,
Мана орынды. Ошақ ол екі адамға да арналмаған көлік құралы ғой, былайша айтқанда. Екі адам ол тек бір жүргізушіге арналған көлік құралы. Иә. Оған тыйым салынады. Және де көлік құралын түспей, бізде мына келедіде, мына самокаттан түспей, пешеходтан жаяу жүргінші өтпесіне келген жағдайда, кеулер бар, зырғып өтіп кететіндер бар. Сол түспей, сол оған да тыйым салды. Ол жерде келген жаяу жүргінші өткеніне келген жағдайда самокаттан түсіп, өзің қолыңмен бірге өзің ілесіп, как велосипед біздерде бар ғой, Атырауда көрінеді, велосипедпен келеді адам. Пешеход тоқтайды, велосипедпен түседі. Сосын өзінің велосипедін ары қарай бірге ілесіп алып кетеді. Сол сияқты самокатқа да тоже осындай тыйым салынады, түспей өтуіне. Так. Мына тіркеме құралдары жөнінде бір айтып өтіп кетейік осы жерде. Иә, тіркеме құралдары тұр ғой, мынаға сізге оны айтып кетейін, қазір түсіндіріп. Былайша айтқанда самокатқа ешқандай тіркеу құралдары жоқ. Мопед және велосипедпен пайдалануға арналған тіркемені сүйретуден басқа мопедтерді, электросамокаттарды және велосипедтерді, сондай ақ мопедтерді, мопедтер мен электросамокаттармен және велосипедтермен сүйретуге самокатпен мынаға тіркеу өзіне тіркеп, тіркеп жүруге тыйым салынады онда. Сосын тағы айтып кетейін дедім, мынаға жол жүрісін қағидаларына айқындалған талаптарға сәйкес келетін басқа көлік құралының жүргізушілеріне көрінуді қамтамасыз ететін жарық шағыстыратын затсыз жолдың жүру бөлігіне тәуліктің қараңғы уақытында жүруге болмайды. Мына бізде егер қараңғы уақытта жолдың бөлігімен келе жатқан жағдайда үстінде атыржайтыл дейді ғой, мынаға шағылысатын киім болу керек түнгі уақытта. Болмаса оғанда киім, ондай ешқандай жарақтары болмаса былайша айтқанда самокатты басқару болмайды. Иә, киім жарақ емес, енді үстінде мынаға киімдерінде болады, атыржайшы болады. Мына түнгі уақытта мынаға атыржайтын арнайы киімдер болады, былайша айтқанда спец одеждаларда келе жатқан мынаға автокөліктерге, бір уақытта келе жатқан автокөліктер, что нені білу керек, қағып кетпесін, болады ғой, көрмей қалады, қағып кетеді. Сол сияқты мына атыржайтын сондай құрылғылары болу керек киімдері. Және де бағанағы айтқандай шлемсіз тоже басқаруға болмайды, тоже тыйым салынады. Оған оларға енді әкімшілік жаза көзделген. Бұл бойынша шағын электр көлік құралдары мен электросамокаттың жүргізушілері, бағанағы айттық, жолаушылар мен жүктер тасымалдау кезінде жол ережесін бұзса Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 593 бабының бабымен манағы жауапқа тартылады. Бұл манағы бапта көрсетілген айлық есептік көрсеткіш, 5 айлық есептік көрсеткіш, айыппұлының сомасы 17250 теңге. Сонымен қатар жол жүрісі туралы заңында тағы да басқа да заңды белгіленген көзделген талаптарды орындамаған жағдайда, манағы басқа да самокатпен келіп құқық бұзушылық жасаса, бұған тоже әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 620 бабы көзделген ескерту немесе айыппұл. Айыппұл мөлшері 3 айлық есептік көрсеткіш, айыппұл сомасы 10350 теңге. Енді самокат, енді мына бізде қазір Атырау қаласында көп мына балдарын алып беріп жатады. Үйінде кәмелет жасқа толмаған балдары бар. Сол сияқты ата аналарына айта кететінім, тағы бір тереңірек айтып өтсеңіз, немесе көрермендерден қайта қайта сұрақтар келеді. Бізде самокат тегін кезде жас ерекшеліктері ескеріле ме, белгілі бір жастағы бала тегу керек деген міндеттеме бар? Ол жерде жас мөлшері көрсетілмеген, ол самокатты жүргізеді деп. Жасы кәмелет жасқа толмаған жағдайда, мына айттық қой, тротуармен, велосипед немен мына белая дорожка дейді, сонымен басқарып өзі басқаруға болады. Бірақ та оның өзінің жылдамдығы бар, сағатына 6 километр деп. Ол жерде жас мөлшері көрсетілмеген самокатқа сол белгілі бір жылдамдықты асырмаса, белгілі жылдамдықты асырмаса, жаяу жүргіншілер бағанағы несі киятқан жаяу жүргіншілерге кедергі жасамаса, онда рұқсат беріледі. Түсінікті. Тағы да бір көрерменнен сауал келіпті, ата анадан болу керек, сәлеметсіз бе, самокатпен мектепке баланы сабаққа апарып немесе алып келуге бола ма дейді. Кейін осыған көрерменнен жалпы бұл сұраққа жауап беріп өткенбіз, бірақ сонда да Нұрберген мырза
Бул көрөлменнин сурагына жооп берип өтсөңүз. Буну баны айтып отук го биздер самокат менен баягы улайтып туруп баланы тасмалдаштан заңнаманын биринчи бөлүгүн жазды. Бул көрүнүз бул атана баягы уже тасмалдоо баны баланы өзү жүргүзүп баланы как жолоочу жетине отургузуп күндөлүктө сабакка. Бул ону айта кетейик, бул ол үчүн укук бузуу саналат. Эгер де сиз тасмалдап балаңызды тасмалдап келетсеңиз, онда сизге айыппул көзделген. Ул бул негизге жолоочу тасмалдоого болмайды. Бул убакта сизге уже акимчилик укук бузуу туралуу кодексинин 590-бабы менен жоопкерчиликке тартылат бул киши. Эгер түшүнүктүү. Жана бир көрүүмүбүз койгон сабагына тагы да жооп берип өтөйүкчү. Негизинен соган карасып мына жерде суроолор көп келип жатат. Жана самокат менен улумду кагып кетти, немесе кызымды кагып кетти, кийин жок болуп кетти, таба алмай калдык, немесе буну калай зерттейбиз, камера түшүрүлмөй калды. Жана ошо бир суроолорду тереңде айтып өтсөңүз, жалпы колго алынган жоспарда бар чара тууралуу. Бул энди мындай айтат го, заңнама енгизилгенден кийин сиздер накты болсо самокаттар менен тереңирээк жумуш иштебелериңиз мүмкүн 30-нчы тамыздан кийин. Азыр эмне десеңиз, накты бир заңнамалар енгизилмеген жок. Азыр эркиндик берилип калган, калай болсо солай деп жатат деген сыяктуу. Ал эртең заң ийнет, заң күчүнө енгенден кийин накты бир кандай чаралар колдонулса болчу. Энди бул жагдайда ал биз энди көп кагып кетет, кагып кетип атат баягы адамдын баягы денесине жаракат түшүрүп атат, баягы башка көлүк куралдарына да баягы шаң келтирип атат. Бул боюнча энди самокаттар энди азыр бизде бул накты чип ишкене кондурулмаган. Самокат азыр любой жер баягы кез келген баягы магазинге барып алсаңыз да биздин кез келген жерде сатылып жатыр. Ашык сатылып жатыр айтканда. Бул энди бул жумуш боюнча энди алдагы убакытта буларга энди чип мына сататын жер мына жалга берилетин самокаттар көчөдөгү соларга энди алдагы убакытта солар менен баягы бирлесип жумуш жасап чиптерин кондуруп мынага адамды каккан жагдайда или жол кыргасын мына жасаса качып кеткен жагдайда аны мынага табууга деген сыяктуу сондай жумуштары алдагы убакытта жүргүзүлөт чип кондурулуп. Түшүнүктүү. Бул жалпыча айтканда сиздердин накты күндүктүү жоспарыңыз алдагы убакытта алдагы убакытта. Ошо жерде дагы бир суроо келип турду көрөрменден. Эгер көчөдө жаяу жүргүнчү жолу менен келе жатканда самокат менен какты, сен эмне иштөөң керек дейт. Мисалы көрүп калдым, кактып, мисалы сол жерде окуя орунда болуп калдым дейт. Элестеген адам болсоң. Бул жагдайда дзик хабарлап телефон шалуу керек. Эгер манагы окуя болотун болсо, дене кагып кеткен жагдайда дзик операторуна коңгуроо шалып баягы кай жерде накты окуя болду хабарлама берип ошол жерде полиция кызматы өздөрү келет. Ошол жерге нактылап уже орунду сызып ары карай былайша айтканда биздер азыр калабызда көбүнесе жана жайык өзенинин жагалауында арнайы велосипед жолдору бар. Ол жолактар менен азыркы таңда самокаттар жүрүп жатат. Эртең ал 30-тамыздан кийин деп ошол жерде самокаттар эркин жүрө берсе болот. Бирок ол жерде нактуу заңнама тур. Эмне десеңиз жана қателеспесем кешкі 6-дан түнгі 11-ге дейін ешқандай көлік құрал жаңағыдай самокатты самокатқа да қатысы бар ма былайша айтқанда неге десеңіз көбі жаңа велосипедтің суретін көреді де самокатмен шығып кеткен оқиғалар көп кездесіп кетеді. Иә, бұл енді бұрын самокатқа бұрын самокатымыз енді биылдан бастап заңға еніп жатыр ғой. Енді бұнда ертең бара алдағы уақытта нактыр самокатка да болмайт дейтин заңнама айтып чыгуу мүмкүн. Жалпы айттык го мына биздер саатына самокат куралы жүрүүгө болот жай жүрүшү менен накты өзүнүн жылдамдыгы бар саатына 6 км жылдамдык. Бул жерде сондай жылдамдыкка жүрүү керек самокат. Эми алдагы убакытта ал нагыз таңбаларды коятын болот. Көрөрмөндөн келген суроо бар экен, жооп берип өтсөк. Жалга берилетин самокаттарды жалпы текшересиздерби, аларга карашылган нактый эреже барбы, кечкисин отбасы менен серуенге чыгуум мүмкүн эмес болуп бара жатат, бир жашар кызым бар, эркин жибере алмайм, коркам, эмнет кылама деп дейт. Бир жана былайча айтканда каламызда орноскон арнайы орундарда жыйналган самокаттар жөнүндө айтып жатыр көрөрмөнүбүз. Энди бул арнайы орундарда самокаттар азыр бизде көп Махамбет Исатай алаңында бар. Акиматтын алдымызда мынагыдай узун алаңдарында самокат жалга берилет.
Onu ayta kel, bana da qaytarıp aytıp kетип отырмын ғой. Олардың ертең алда уақытта бәрі заң күшіне енгеннен кейін тексеру жұмыстары жүргізіледі. Бұрда қарай қандай жылдамдықпен мына дене. Жаңа былай айтқан жаңа 6 км шақырымды бұл самокатқа орнатып қою да мүмкін. Бұл жалпы жаңа келешекте белгілі болатын жұмыстар былай айтқанда. Орнатқанда енді ол бұны самокатқа орнату негізі қондыру мүмкін емес, потому что оның өзінің жылдамдығы 25 км. Ол ертең жүргізуші куәлігі болатын болса, кәмелетке толған болса, ол кісі одан асыра берсе де болады ғой. Жоқ, 25 км жолдың жиегімен, мына оң жақ қапталмен жүруге арналған жүруге болады. Ну, бірақ енді оның пока шекте жылдамдығына 6 км/сағат жылдамдығына шектеу қою мүмкін емес деп ойлаймын. Алда уақытта енді заң күшіне енгеннен кейін, бірақ бізде қазір жұмыстар қолға алынады. Көшеде рейдтік шаралар жүргізеді, түсіндірме жұмыстар жүргізеді, тоқтатып көшеде бағана самокат жүргізіп жатқан жүргізушілерге мына түсіндірме жұмыстарын бәрін жүргізіп осындай шаралар ұйымдастырылады алда уақытта. Түсінікті. Былайша айтқанда жалпы құрметті көрермен, біз қазіргі таңда самокаттармен жалпы осы электр құралдарымен қаламызда еркін қатынасып жүр. Былайша айтқанда ал соңғы уақытта бір жол көлік оқиғаларының жиілеп кетуіне байланысты мына азаматтармен болып жатқан келеңсіз оқиғалар байланысты елімізде 30 тамыздан бастап осы электр самокаттарға жалпы самокаттарға жаңа заңнама енгізгелі жатыр. Осы бір заңнамаларда мысалы бұрын екі адам болып тіркесіп жүре беретін болса, ондай нәрселердің одан кейін бәрі қалады. Самокатты тек қана бір жүргізуші басқаратын болады. Және 50 сантиметрден асатын белгілі бір сөмкеңіз тағуыңыз мүмкін, бірақ арнайы бір дүниелерді, арнайы тасымалдарды, арнайы жүк тасымалдауға тыйым салынады. Тіркеме құралдарын тіркеуге болмайды. Және жаяу жүргіншілермен бөлек, және жолға бөлек арнайы жылдамдықтар енгізілетін болады. Және арнайы шлеміңіз болу керек, немесе түнгі уақыттарда арнайы жалтырауықтар бар, немесе көлік жүргізушілеріне көрінетін киіміңіз болу керек. Осы бір нәрселер сақталады. 30 тамыздан кейін полиция қызметкерлері осы заңнамаға сәйкес тиісті қызметтерін атқаратын болады. Осы бір құқық бұзушылықтарды бұзған жағдайда осы полиция мамандары сізге арнайы бір айыппұлдарын салынып жатады. Көрермендер де осы кезде бәрін қайталап қоя бермейін. Осы айыппұл жағында сұрақтар келіп жатып, Нұрберген мырза тағы да бір айтып берсін. Осы жаңа енген заңнамаларды бұзған жағдайда қандай айыппұлдар төленеді, бағасы қандай болады? Бір нақты барлық жауапқа бір жауап берсеңіз. Иә, бұл мына электр самокатын айттық. Біздер қайта түсіндіріп айтып кетейін. Бұл айыппұл көзделген, бұнда бір екі бап көзделген. Мына жолаушы тасымалдап және де жүк тасымалдап келеатқан тоқтатылса, онда әкімшілік Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 593-ші бабымен сізге мынағы 5 айлық есептік мөлшерінде 17250 теңге айыппұл салынады. Және де басқа да жол ережесін бұзған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 620-ші бабымен ескерту немесе айыппұлы бар 3 айлық есептік көрсеткіш, оның сомасы 10350 теңге айыппұл салынады. Көрерменнен келген сұрақ бар екен, осы бір мезетте самокатты көлік қандай да бір құқық бұзушылық жасалып қалатын болса, егер ол сұраққа біз жаңа жауап берген болатынбыз, айып тұрақ арнайы бола ма деген сияқты. Егер құқық бұзушылық жасалған жағдайда, егер адамның денсаулығына зиян келтіретін болса, немесе көлік құралына материалдық шығын келтіретін болса, самокат оны адам денсаулығына зиян келтіретін жағдайда оны бірінші сот сараптамасына тағайындайды. Оның жарақатын анықтау үшін қандай мөлшерде, ол орта ма, орта дәрежелі ма, соны анықтау үшін сот сараптамасына жеке кеңесе дейін самокат көлік құралын алып пока олай изете жасайды. Бірақ сот сараптамасы шыққаннан кейін тергеу жұмыстарын жүргізу мүмкін. Тергеу жұмыстары жүреді. Сот сараптамасы шыққаннан кейін нақты бәрі шыққаннан кейін самокатты көлік иесіне қайтарылады. Ол жерде тұраққа қою көзделмеген. Түсінікті. Арнайы тұраққа қою көзделмеген.
Рахмет Төмөргөн мырза, бизге берилген убакыт шектеүлү. Осы бир сәтте, осы бир эфирди пайдаланып, осы көрермендер накты эңгизилетин заңнамаларды кай жерден окуп, толукканды таанса алат, бир таанышып, түйүн сөз айтып өтсөңүз. Так, бул заңды биздер буган дейин аны Facebook желисине салганбыз. Халыкка түшүнүктүү болсун, көрсүн. Facebook парашасында оның бәрі Атырауысы полиция департаменті Facebook желісі толық ақпарат, толық заңнамалар енгізілген. Түсінікті емес болса, сол жерден бір оқып, ары қарай тереңдетіп біліп алса болады дейсіз. Нұрген мырза, эфирімізге келіп, толық осы самокаттар жөнінде, электр көлік құралдары жөнінде нақты енгізілетін заңнамаларды таныстырып, нақты көрерменге ақпарат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Жұмысыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Құрметті көрермен, бүгін бізде болған тақырып шағын электр көлік құралдары мен электр скутерлерді пайдалану жөніндегі заңнамаларды түзету туралы өтті. Біз заңнамаларды осы эфирімізде пайдаланып тереңірек түсіндірдік деп ойлаймын. Бағдарламаның толық нұсқасын atrol.tv сайтынан толыққанда кейін көре алатын боласыздар. Эфир дізгін ұстаған Ғасырбек Төлеген. Ғасыр жасайық, аман сау болыңыздар.